Әкімдердің рейтингі жол сапасымен анықталады. Мемлекет басшысының халыққа жолдауында автожолдардың құрылысына, оның сапасына ерекше назар аудару. 2025 жылға дейін жергілікті маңыздағы жолдардың 95%-ын жақсарту тапсырылды. Осыған орай ұлттық жол сапа орталығы мен облыстық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасы арасында жол құрылысына қолданылатын материалдар сапасына сараптама жүргізу үшін 3 жылдық келісімшарт жасалған. Мұнда аясындағы аймақтағы жөнделіп жатқан немесе енді жөнделетін жол нысандары 100% тексеріледі. Айта кетейік, заңнамаға енген өзгерістерге байланысты былтырдан бастап орташа жөндеуге арналған техникалық құжаттама барлық автомобиль жолдарына жасалуы тиіс. Енді жалпы ортақ пайдаланылатын автомобиль жолдары сондай-ақ қала, ауыл көшелерінде осындай құжат жасалады. Айта кетейік, мамандар бірқатар жол объектілерінен ақау тапқан. Тексеру нәтижесінде аумағы 12027 шаршы метр жолдарда асфальт бетон жамылғысы қайта төселді. Оның 10000 шаршы метрден астамы республикалық, ал қалған 1707 шаршы метрі жергілікті жолдарда жасалып отыр. Қайта жөндеуге 58 миллионға жуық теңге жұмсалған.